Ерлікке тағзым, ардагерлерге құрмет. Жетісу және Вестник басылымдарының ұжымдары Ұлытан соғысының ардагерлерін жеңіс күніне орай құттықтап қайтты. Баспа саласының мамандары бүгінгі бейбіт күніміз үшін ардагерлердің алдында бас иіп құрметтеу борышымыз деп санайды. Биыл Сұрапыл соғыстың аяқталғанына 78 жыл толды. Жыл өткен сайын батырлардың қатары тым сиреп барады. Талдықорғанда Ұлы Отан соғысының соңғы 3 ардагері қалыпты. Бірі Беларусь майданындағы батпақты тізеден кешкен Төлеубай Нұрмахаметұлы, екіншісі Литва, Латвия, Польша жерлерін жаудан азат еткен Сәрсенбай Қаңтарбайұлы, үшіншісі әскери теңіз флотының қатарында Тынық мұхит майданына қатысқан Ысқақ Әбілпейісұлы. Батырларды Жетісу және Вестник газет ұжымы жеңіс күнімен құттықтап, сый-сияпаттарын көрсетіп қайтты. Есесіне жүзді еңсерген қариялардың ақ батасын алды. Жетісу облысында Жетісу медиа коммуналдық кәсіпорны құрылды. Сол коммуналдық кәсіпорның құрамына биыл 105 жылға толатын Жетісу газеті мен биыл жаңадан ашылған орыс редакция Вестник Жетісу газеті ашылды. Біз енді осы 105 жылдық газетінің мерекесінің алдында мына Ұлы Отан соғысының ардагерлерін құрметтеу мақсатымен келіп отырмыз. Осы Талдықорған қаласында соғысқа қатысқан 3 ардагер қалыпты. Соларға сый құрмет көрсету мақсатымен келіп отырмыз. Құттықтап келдік. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне бас ию, ерліктеріне тағзым ету бүгінгі қауымның әсіресе жас ұрпақтың ең қастерлі борышы. Қарияларды жастардан құралған бір топ еріктілер де құттықтап келді. Олар тіпті үй шаруасына көмектесіп, ауласын тазалап, ризашылықтарын алып қайтты. Құрмет ретінде құрмет көрсету үшін біз осылай келіп жұмыстап көмектесуге тырысып жатырмыз. Бірақ ол кісілер бұдан да көпке лайық деп ойлаймын. Сол себепті барлығының осындай көмектесіп, еріктілер тобы әр кісінің үйіне барып көмектескенін қалаймын. Нұржан Қасаболат, Вержан Дүйсен, Жетісу арнасы.